Бүгін біздер, короче, мынандай группа ма, короче, осындай видео, ойын түсіретін боламыз. Менің қасымда менің досым Бекарс. Сәлем, сәлем, достар! Мен Бекарс KZ. Так, достар, мына жерде Яша деген біреу, короче, Яша деген біреу нетіп жатыр. Короче, бізге группаға кірді. Бұл, короче, бұл бір ойын әйтеуір. Ал біз Яшаға не дейміз? Чё, какого, братан, дейміз ба или привет дейміз ба, Бекарс? Чё, какого, братан, дейік па? Бірақ бізден кіші болсашы. Привет дей салайық. Привет дей салайықшы. Привет. А что такое, дейді. Я слышал, вы татуировки. Иә. Случай, да, хочешь, дейді. Да, нет дей салайық. Да, нет. Тогда не трать мое время. Чувак деп қояды. Ой, он ұпайымызды алып тастады. Бізде кішкентай болмап па не? Айттым ғой мен саған, братан дей салайық. Кішкентай болса да бәрібір ғой. Че, какого, братан, ау? А что такое? Я слышу, татуировка дейді олай. Слушай, Слушай, да, хочешь? Вообще? Какую татуировку хочешь? Попугай? Без проблем, куда набить, дейді. Ладушка. Ладушка. Отлично, не вопрос. Супер дейсіз. Бар. Бір чоқып алу керек. Ух ты, классно. Дей салайықшы. Әйтеуір өтірік өтірік істей салдық. Содан кейін дұрыс болып шықты. Реклама өте. Достар, короче, реклама көріп біттік. Енді, ё. Әкеші, мен ойнап көрейін. Давай, Вегарс ойнап көрсін. Давай. Бетше да бүйтейік па, не? Ей, тоқта, тоқта, мынаны бүйтіп ал. Мынаны бүйтіп ал. Так, істемей тұр. Вегарс, не істейміз? О, енді мынаны істе, Вегарс. Мынаны істеу керек. Бәрі сварктер болып кетті ғой. Бірақ менің үйімде сварк жастық бар. Вегарс, сенің үйіңді қайтеміз? Не айтып кеттің? Так, мына адамның бетін тазалап беру Бұл керек. бір болып кетті ғой. Так, мен не істейміз? О, продавец Макар дейді. Здравствуйте. Вы хотите купить что-нибудь? Куртка, куртка аламыз, давай. Ыстық кезде. Я продаю только дизайнерскую одежду. Да, Да, я я знаю. знаю. Я знаю. Вам какой Перкет. берет? Перкелт. Эбе, оқып. О, у меня есть хорошая куртка. Перкетовый из из завоза. Почем? Почем? Дұрыс. Будет стоить всего 1 153 200 рублей. Айбай, мына У меня мынандай ақша бізде жоқ ей. У меня столько нет, дейік, достар. Можете скидку делать. А жоқ, мен мынаны оқып кеттім ғой. А что вы хотели, это перкое. Біраз кішкене мынаны оқысай. Так, Можете скидку сделать. Давай, скидка берсе бізге. Простите, скидок не делаем. Ладно, Ладно, пока. Ақшамыз жоқ бізде. Пока дейді. Сау болыңдар. Он ұпайымыз алып тастады, Бегарс. Аламыз. Қайырымсыздар. Жада. Так, достар, реклама көріп өттік. Мына Макарға қайтадан келдік қой. Здравствуйте, Купить дейші, дейді. здравствуйте, здравствуйте. Вы хотели купить что-нибудь? Новые джинсы дейді. Жо, Новые новые джинсы джинсы. дейші да. Послушайте, Послушайте, я тебе нет. Только куртку тут. Мә, куртка ғана бар ма деп отыр. Астындағы бас. Ух ты. Я продаю только дизайнер. Хорошо дейсіңізші. Жаңа езіне дейді. Крабпен дейші. Жаңа қымбат болып кетті. У меня есть куртки играю. Мне нужно получить. Осыны алсайық. Ойбай, мынау қиын ғой. Хорошо. Отлично выбор. Стой. Спасибо. Айбай. Тоғыз Мына жүз төрт. Мына скидка жасап бергеннің өзі қымбат болып кетті ғой. Это тоже дорого. Что ты, тысяч долларов. Е, қойшы, өзі істей берме. Сонда кішкене істей көр. 52 мың дейді. Она стоит этих дейді. Жоқ, тоқта, Бекарт, у нас Міне, у нас есть куртка Ламбарда за 52 мың рублей дейді. Міне, идет, міне, идет. Есім. Давай, давай, 52 000 рубльға сатып алайықшы. Бірақ қымбат болып кетпей ме ол? Носки келеді дейді оған. Носки. Ойбай. Извините дейді. Пока дейді. Бекарыс, қазір 10 ұпайымызды алып тастады қайттан. Эх, мына өте алмадық қой. Видеоны аяқтайық па, Бекарыс? Аяқтайтын сияқтымыз, достар. Давай, сау болыңыздар. Ас, сау болыңыздар, достар.